дәнелі деген подружкам, мынау мен өзім, мынау дәнелі, мынау назым, жерлесім, интернатта бірге жаттық, ауылдың қызы. Мынау мен. Мынау болса да шопандар тойында түстік мына суретті. 64-ші жылы. Нағыз. 64-8 жоқ. Анау шертегеніңіз ба? Қайсы? Мынау ма? Болаттык. Жоқ, бұл бір шопыр жігіт. Мына қыз, мынау дәрігер. Саққозың дәрігері, Роза деген кісі. Мынау ұлту деген келіншек. Мына жігіттің атын білмей, мынау мен өзім. Мынау Смайлов Бақыт. Парком. Парком. Иә. Саққозың. Саққозың. Алғашқы осы дүрілдеткен мені қолдаған. Камал Смайловтың інісі ғой. Солай ма? Камал Смайловтың інісі Бақыт. Марком оқыттен. Мынау біз енді сол жиналысқа келіп, мынау жиналысқа келіп кетіп жүргенде Нәсипа деген қыз, мынау мен, мынау Балқия деген туысымның қызы. Анау шеттегі. Иә, мынау. Мынау мен болса да оны оқып жүрген кезіндегі. Мынау Қантай деген Алғабастың қызы, мынау Алғабастың қызы, мынау мен интернаттың қыздарымыз ғой. Форма. Мынау интернатта жатқан ұлдар, қыздар. Интернатта қай жылдар болдыңыз? Интернатта 64-те кеттім, содан 65-66 бәрінде 2 жылдай жаттым. 400 бала, 450 бала болды ғой. Күлі Саққоздың балалары ауданда оқып. Ауданда орталығында? Иә. Бәрі бастауыш класс болды ғой. 8 әлгі қысқарды ма? 7-8-ге өсіп. Сондай бір мәнетте бітірдім ғой мен. 10-ды 11-ге жетпей. Бәрі осы интернаттағылар өте ыстық болады екен ғой. Интернатта бірге оқығандарыңыз? Иә. Ұлытаудың басы мынау. 13 әулиенің тұрған жері, сонда шықтық. Таңертең кетіп, түсауға жетіп, соның басында отырмыз. Бір шетінде қалдық. Сіз қай жерде отырсыз? Мен мынау мын. Ол жоғарыда ма? Сондай жақ. Мен халқым, елім, жайлауым, анау тоғандарым. Бізде үш жоқ болады айтпақшы. Мырзам Сейіт шоқысы, ауылымыздың жан жағында. Ақпанбет шоқысы, Тоқпанбет шоқысы. Әкемнің, әкесінің, бабасының аты бар. Үш шоқысы. Соны жазушылар кітапқа жазбайды енді, соған өкпелеймін мен. Ақпанбет, Мырзам Сейіт, Ақпанбет, Тоқпанбет. Ақпанбет, Тоқпанбет, сол сіздердің аталарыңыз ғой. Тоқпанбет, иә. Жаңағы Мырзам Сейіт осы. Мырзам Сейіттен бала жоқ. Ақпанбеттен жаңағы немере мұр. Үшеуі де сіздің өзіңіздің аталарыңыз. Өз жақын ғой, иә. Негізі бабырдан тарағандар ғой. Сол кісінің ұрпақтары ғой. Жақ. Іргемізде хан ордасы бар. Сосын Ақсақ темір құрегенін кәдімгі оқ дәрі дайындаған алтын шоқысы бар. Сосын Ұлытау шоқысы, Едіге тауы бар бізде. Ол тауда Едіге батырдың есі жатыр. Кәдімгі. Тастан орнатқан. Тастан намазы зираты бар ма? Зираты. Барып тәуеті келген Алматыдан неден келген кісілер. Ең биік шарбасы. Табасы. Мен соған осы Назарбаев еңбірін еткенде кәдім өзіме түсіме кірді де сол көкті тігіп ай мен күнді орнатып сол жерге туып оқып апарттып осы ауырып жүрсеңді шығып достарымызбен барып. Өмір деген бізде киелі жерлер, бізде Кішітау деген жер бар, 4-ші ферманың орталығы, Үмбет деген жер бар, 3-ші ферманың орталығы. Ол да қасиетті киелі, менің түпкі нағашыларымның болған жері, жыланның ордасы бар орады. Атып анандай өлтіремізді, одан ол кеткен жоқ бәрі өздері. Сол жылан бар жер, алтын бар жер. Иә. Сосын біздің жаңағы өзімізді тұрған Саққозымыздың жаңағы Мырзам Сейіт Тоқпанбет шоқысына жыландар төгіліп, бір уақыт молдалар көшіріпті. Әзірде кейде келіп, жүріпті. Несі бар? Сосын жаңағы Қорғантас деген жерде жыланның ордасы бар. Осының жыланның ордасы көп. Кен болған жерлер ғой. Қаныш Тәтбаев соның бәрін жазып кетіпті ғой. Бәрі бар тарихта. Сол жерлер. Соны бірақ біздің ауылдан бір мықты жазушы шығып, жеткізу керек қой. Мысалы, Камал Смайловтың әкесі оқыған. Соғысқа қатысқан Ермағанбет, Бекмағанбет деген кісілер бар, өз осы әкесі мылтық жасаған.
Амангелді кекі деген жаңағы, сол кісілер соғысты дегенде байлар көмексіз ғой. Содан кекі көздегі қолын берген екен ғой өксін. Көз емес қолын берген екен. Қашып пысып жүріп сол көп. Содан сүйтіп жүргенде кекі менен Амангелді екеу қадетіп, содан Амангелдің атышыпты да кекінің атышып қайған. Менің әкемнің ағасы алған Амангелдің қарындасын. Еркек мен жігіт атты болды. Сесті. Өзім көріп берді қайтты. 90-ға тақап бас қайтты қазып. 7 шақырым, 6 шақырым, 4 шақырым қыстақтар бар. Әке шешем сол 4 шақырым жерге келіп, 8 бітіргенше жаяу сол жерден қатынап оқтым. Ініміз екеуміз жаңағы ауылдың басқа да управляющийдің әлгі сиыршының балалары бар ғой. Бірақ сиыршының баласы да бай екен, ол кейде өгіз мінеді, сиыр мінеді, ат мінеді. Бізге түктер ана управляющийдің баласы да мінеді, түйе мінеді, ат мінеді. Біз соның артында салпақтап. Жай жүрсіз. Иә, 2 шақырымға дегенде бірден мынаны төбе бар. Сосын бері қарай таңғы сағат 6-да шығып, ана от жағушы 8-ден басталады ғой өзі сабақ. Соған жетуіміз керек, жетеміз. Жетіп ауылдың балаларына бұрын кеп жылынып пешке өмірсілермен сол сабағымызға дайындалып түсе қайтадан қайтамыз. Өзеннен өтеміз. Қасқыр бір күн ат жеп қойды. Қорқамыз. Қорққанмен қайда? Неден өтеміз? Көп арада тобылының арасынан өтеміз. Қорқсақ та жаңағы оқу керек. Оқуға күшті. Шешем айтатын, мен оқығам жоқ, балам сен оқы деп. Сол дұрыс болды санама. Оқу тастаған емеспін. Мұғалім не деп соныған? Сосын түнде майшаммен бүйтіп жерде жатып күндіз шешеме көмек істедім, бұзауына, сиырына. Уже бес оқығаннан кейін шешемді старшы дәрігер қылып депутат қылып соның ана сүтінің сандарын жазып есебін шығарып бухгалтерге дайындап қоямын. Шешем сауатсыздау еді, бірақ ақшаға мықты. Кейін деп енді өзім сөйтіп өмір сүрдік. Сегізді солай сол мен бірақ сегіз бітірісімен бітірмейді. Иә, бітірісімен нағашымның әйелі өліп шешем әкесін ұлы шешесі 90-ға келді. Соларды қолдап бір жыл қой бақты. Мен сонда жазды күні қой бағып қоя қабылдағанда мен шешем айттым, мен 9 оқимын, 10 оқимын, мен интернатта оқимын, мен кетемін дедім. Шешем жаздай ауырып үш ай больницада жатып күзде келді. Шешем келген машинеге мініп мен ұлытауға бір ай қалып бардым. Жай танымаймын, бір будка машинада дәрігер. Сонымен Саққозға келдім. Саққоздан жаңа ұлытауға барып интернатқа орналасып өзім ақша төлеп сол сентябрьде жатқаннан оқып өткенше артымнан келетін ешкім жоқ. Әкемді үлкен кісі бәрі шаруадан шықпайды. Кешін сол көндік қой соғанжатса сол дұрыс болды. Адамның саналы, ақылды. А школ директорымыз Ерғалиев Барақбай деген кісі болды. Әйдік, ақылды, сондай ұстамды бала шағасы болғанмен мұғалімдерді де оқып 450 баланы ұстап қайда қатал болды. Жақсы болды. Сосын жас мұғалімдер келіпті бітіретін кезде Алматыда. Соларға еліктедім. Сосын орыс тілінің маманы еріксе соған еліктеді. Маған доклад айнаға қарады, доклад жасы оқып тұр дейді. Орыстан үйленді. Соның бәрін істеді екен. 2 жыл интернатта жатты. 11 қыз жатты. Ал дейді көрі. Соны түпкісінде болдық шықсы. Әр сақпызды әр. Бірақ ішкіммен ренжісіп, ішкімнің бірдеңе бір жыл ақша жоғалтып алайын, бір қыздың 11 бітіретін қойшының қыз төлейтін ақшасы ғой. Экзаменге кіріп кетті де түмшікеме қойып кетті. Кітаптарымды алған түмшікеде қалды. Шүберек қой, кошелек те жоқ. Бүйтіп орамалға тиген. Содан сабақта отырып ойыма түсіп жүгіріп келсем жоқ, өзімнің әке шешемде ақша жоқ. 30 ақ теңге алады. 3 ақ теңге ғой. Содан не істеймін еді бұны деп қыздардан сұрап алдым бірінші. Олар экзаменнен шыққанда деп экзаменге кірмейтін қыздар. Сосын сөйтсем менен біреу алып тығып қойған ғой матрасының ішіне. Сөйтсем арамызда бір ұры бар екенін білетін кімді ұстай алмай жүрген деп. Ол сөйтсем төменгі 5-ші класстың қызы бір жетім қыз екен. Ішкөйлектерім бірдеңелерін менде ештеңе жоқ, мен көзім интернаттың екі сыйса бір формасы аяқ киімі бар,
жаққа пәлтесі бар, орамалы бар, жететін маған. Содан жаңағы дарман болдым, бірақ таппадық. Сосын ана қыз өзіме таппадық. Сосын мама жоқ директор. Қазір не керек жүрсің деп, директорға бардым кабинетіне. Аға, мен ақша жоғалтып, ана Тәкенбаева тоты деген маған интернетке төлейді, 400 теңге ақшасын береді. Мен тұмшықтың қойып кетемін, жоқ, табамын. Содан ол кісі үш күнге тұрмысын шығарып кетіп, өздері біледі екен. Қыздардікі қызыл кірпіште салған интернет, сол кіреберісіне келгенде мынандай тақтайдан қойған нелер бар. Соны қарағанда жаңағы біразын жұмсапты, біразын сол жерге тығып қойды. Сырасы тауып, бәле адамның жолы болайын десе, міне сондай өмірлерден өтті біледі. Сөйтіп әйтеуір табылып, қайтарып, сонда барақмай. Ол кісі мұғалімдер съезіне делегат болды менен кейін. Содан екеуміз, мен жезқазғанға жиналысқа бара жатырмын қарагенгірден. Ол кісі жезқазғаннан съезден келе жатыр екен де, жолда бұлақ бар тұрмыз, біраз жерге 200 шақырым. Сол жерде тоқтап, мені күтіп, сөйлесіп, маңдайымнан сүйіп, арқамнан қағып, қызым мен де съезге барып келе жатырмын деп жаңағы. Кейін біздің ауылға келіп школ директоры болып, сол біздің ауылда қайтты осы. Бәйбішесі қазақ тілінен үйретеді. Өзі директор болып кете кеткен. Ол кісі де осы мендей болып ауырды да, әлдеқалай әрі бері өткенде шақырып алатын. Кел қазінесе ол, әңгімелесейік, мен де адам іздеп отырмын. Өмірдегі сол. Жақсы да жақты жоқ деген болды. Сөйлесе білу керек, сыйласа білу керек. Марқұм. Қуанатын. Менің қызым сиезге келе бар болды. Содан сиезге барғаннан кейін не істеу керек? Ойландым. Әй, мен қақаушы қызым. Ол бәрі ішкі мінетке. Ойыма ой келді. Мен бірінші сиездер сарайдан аударымызған дайын. Қал жағдайын білей, қатты қазымын дайын. Телефон тегі ғой жұрттың бәрі жүгіріп атып, мен де көріп. Содан сразы алып беріп, қатысымен сөйлесіп, әкесетемнің амандығын біліп, қатысым мерем абақан үшін мәз болып қалды. О, қызым ау, қайдан ойлап таптың бұны деп. Сөйтіп, ол кісілерді бір қуанттым. Содан кейін тура 23 февралда барды да 8 мартта қайттық қой. Вообще 215 адам барды қой Қазақстан бойынша. Соның бәрі вообще барды. Сосын аудандарда, облыстар жаңағыдай болып түсті. Содан кейін бізді қарсы алғанның өзінде бір-бір Волгаға бір-бір өзімізді мінгізді де жеке-жеке. Сегізімізді сегіз Волгаға мінгізді де алдымызда жаңағы мотоциклмен басқарып жетектеп дәстүрін шығарды орналасып. Кетер дедік солай шығарсам. Құрмет. Сосын ана мазелиге бардық, театр көрдік. Енді көрдіңіз? Иә, көрдім. Барды бәріміз. Бірге жүреміз, бірге тұрамыз. Панорама дегенді сөздерді көрдік. Балет, балетке апарды ғой. Гуревтен бір қойшы үлкен кісі болды. Ол кісі өзі үлкейген әрі көстенемейді, қайсы қойшы мида қойда жарсақан. Мені айналдырып, менімен сөйлесіп, менің жанымда отырады. Балетке барғанда жалаңаш қой енді бәрі. Оның барақ киімдері бар, оны ол кісі қайдан білсін. Ойбай, қазір мынау не сұмдық, ұят жоқ қой. Аға, бұның бәрінің киімдері бар, ұялмаңыз. Ұялады жаңағы кісі бүйтіп. Жақсы подарка берді, бәрін берді. Бір дипломат сол кезде шығып еді, соның үшін толтырып кітап. Ініне сол кезде заказ беріп, малдәрігердің екі томдығына заказ беріп алдырыпты. Керек қой ол малдың дәрігерінің кәдімгі. Сондай бірдеңелерді ойластырып жүретін едім де өзім.